прокурордың құзыреті кеңейген. Қазір олар кәсіпкерлердің арыздары бойынша тексеріс жүргізе алады. Тексеріс жүргізбесе де қажетті түсініктеме алу үшін адамдарды шақыртуға және басқа да ақпараттарды алуға құқы бар. Осының арқасында қолымыз ұзарып, нәтижесінде 5000-нан аса кәсіпкердің құқығын қорғадық дейді олар. Атап айтқанда, заңсыз тексерулердің жолын кесіп, мемлекеттік органдардың құқыққа қайшы актілеріне кәсіпкерлерге салынған 1 миллиард теңгеден астам айыппұлдың күшін жойыпты. Мемлекеттік органдар мен ұйымдар тарапынан заңсыз тексерулер немесе әкімшілік кедергілердің фактілері бойынша прокуратураның сенім телефондарына жүгінуге болады. Шымкент қаласында 53-91-84 және әр аудандық прокуратурада бар. Атамекен кәсіпкерлер палатасы да кәсіпкерлердің пайдасын күйттейміз дейді. Палатаға жыл басынан бері түскен 183 өтініштің 99-ы оң шешімін тауып, бизнес өкілдерінің құқығын қорғауға көмектескен екен. Қорғалған құқықтар жалпы сомасы шамасымен 2,5 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл негізінен сатып алу шарттары бойынша борыштар және толық алынбаған сомалар, негізсіз есептелген айыппұлдар, тағы да басқа борыштар. Прокурордың талабын орындамағандарға жаза бар. Оған қоса кәсіпкерлік қызметпен айналысуға кедергі жасаған үшін жауапкершілік те күшейтілген. Қылмыстық кодексте бұндайға 10 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Сондықтан прокурорлар кәсіпкерлерге өз бизнесін дөңгелетуге көсек көлденең болғандардан қорықпауға шақырады. Ботагөз Әбжелел, Ербол Махашев, Мәди Жаппарханов, Нар-Ньюс.